الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمبات باورلار، بس بوغن إمام النووي رياض الصالحين إزغلير بختار عبد كتابن خجلقا أرنالغان بابتارن وخودة ودنر جلغسترامس. ويتكين سبامز ده بس осы бапқа қатысты аса жоғары Аллаһтың «Валиллахи аляннаси хаджул байти ман истата илейхи сабила» деген аятты және оған Шейх Усайменнің жасаған түсіндірмесін және соған қоса Ибн Умардың «Аллах оған және оның әкесіне разы болсын, ислам бес тірекке құрылған» деген хадисін және біз Аллаһтың мейірімімен өткен сабақта Аби Хурайрадан жеткен бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хутба жасап уа адамдар Аллах сендерге қажылықты парыз етті сондықтан да қажылық жасаңдар деген кезде хутба жасаған кезде бір кісі жыл сайын ба уа Аллахтың елшісі деп сұраған хадистің түсіндірмесін өткен сабағымызда оқып одан пайдаларды алған болатынбыз. Әрі қарай имам ан-Науави Аллах оны кең рахымына бөлесін. Осы бапты келесі хадиспен жалғастырады. Уан Аби Хурайрата радиаллаху анху қала суилан набию саллаллаху алейхи вассалям айюл амали афдал. Аби Хурайрадан Аллах оған разы болсын. Оның былай дегені жеткізіледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бірде қайсы амал ең жақсы болып табылады деп сұрақ қойылды пайғамбарымызға. Қала иманун биллахи ва расулихи. Қила сумма маза? Қала аль-джихаду фи сабилиллахи. Қила сумма маза? Қала хаджун мабрурун. Муттафақун алейхи. Содан кейін осы сұрақта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Аллахқа және оның елшісіне деген иман келтіру деді. Сол кезде одан кейінше деп сұралды. Ол Аллахтың жолындағы джихад жасау деді. Содан кейінше деп сұраған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қабыл болатын мабрур қажылық деді. Бұл хадисті имам Бухари мен имам Муслим өздерінің сахих жинақтарында келтірген дейді. المبرور هو الذي لا يرتكب صاحبه فيه معصية دي ده. يعني وصى حديث تيجر إمام النووي ده مبرور ديجن سوز بول سول قاجلقت جساوش آدم قاجلق كيزن دي كنا استميتن قاجلق كنا استمي ويتيجن قاجلق بول مبرور قاجلق بول تبلات دي ده. Содан кейін имам ан-Науави келесі хадисті келтіреді. وعنه رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه متفق عليه جاني ودان تغدى يعني أبو خريرة الله ورازه بولسن ونن من الله تن يسنين صلى الله عليه وسلم نن ونن كم қажылық жасаса және сол қажылығында әйелге жақындаспаса, яғни сөзбен және іспен, яғни жыныстық қатынасқа түспесе. Уалам яфсуқ және бұзықтық күнә жасамаса, онда ол өзінің анасынан туылған күніндей халде қайтады дейді қажылығынан. Бұл хадисті имам Бухари мен Муслим өздерінің сахих жинақтарында келтіріледі дейді. Содан кейін имам ан-Науави келесі хадисті уа анху, яғни бұл хадисте Абу Хурайрадан жеткізіледі. Анна Расулаллахи саллаллаху алейхи вассаляма қал аль-умрату иләл-умрати кафаратун лима байнахума. Умрадан кейінгі умра жасау екеуінің арасындағы күнәларға өтем болады дейді.
والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة متفق عليه. Ал мабрур, яғни күнә жасаусыз жасалынған қажылықтың сыйы жәннәттен басқа еш нәрсе емес деген хадис. Бұл хадисті имам Бухари мен имам Муслим өздерінің сахих жинақтарында келтірген екен. Осы бапта имам ан-Науави келтірілген келесі хадис: «Уан Айшата радиаллаху анха қалат күлту я Расулаллах, нарал джихада афдалал амал». أفلا نجاهد؟ عائشة анамыздан Аллах оған разы болсын. Оның мен бірде о Аллахтың елшісі. Мен джихадты, яғни біз джихадты ең жақсы амал деп санаймыз. Ендеше біз джихад жасамаймыз ба? Деп, яғни әйелдер туралы сұрап тұр. Фақала лакинна афдалал джихади хаджун мабрур. Равахул Бухари дейді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, алайда джихадтың ең абзалы бұл мабрур, яғни күнәсіз өтелген қажылық деп айтты дейді, және бұл хадисті Бухари жеткізді дейді. Ва анха анна расулаллахи саллаллаху алейхи уассалама қал: «Ма мин яумин акфара мин ан юғтиқаллаху фихи абдан минан нари мин йоми арафа». Раваху Муслим. Және Айша анамыздан Аллахтың есісі саллаллаху алейхи уассалам: «Аса жоғары Аллах оттан өзінің тозақтарын, өзінің құлдарын шығаратын арафа күннен артық көп шығаратын арафа күннен артық күн жоқ» деген хадис. Оны имам Муслим өзінің сахих жинағында келтіреді дейді. Яғни арафа күнінде аса жоғары Аллах тозақтан өзінің көп құлдарын босататындай басқа күн жоқ екен. Содан кейін имам ан-Науави бұл баптағы, яғни қажылықтың міндеттілігі және оның артықшылығы туралы баптағы келесі хадисті Ибн Аббастан жеткізеді. Ва'ан Ибн Аббас радиаллаху анхума ан-Набия саллаллаху алейхи уассалама қал: عمرة في رمضان تعدل حجة أو حجة معي. متفق عليه. يعني ابن عباس الله وغان جاني وانا أكيسني رازي بوسن پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم رمضان ايندا جسالغان عمرة قاجلقا تين يعني سواب من نمسي ول من جسالغان قاجلقا تين ديب айтқаны жеткізіледі дейді. Бұл хадис муттафақун алей, яғни имам Бухари мен Муслим өздерінің сахих жинақтарында келтіреді дейді. Осы хадиске жасаған шарқында имам Ибн Аль-Усаймин: «Хазихи ахадису закараха аль-хафизу ан-Науавию рахимахуллаху тааля фи бабе вуджуби аль-хаджи ва фадлихи ва хия тадуллу аля умур» дейді. Имам ан-Науави өзінің, Аллах оның рахымына бөлесін, осы қажылықтың міндетті екендігі және оның артықшылығы туралы бапта келтірілген осы хадистер, олар келесідей нәрселерге нұсқайды дейді. «Аннал хаджал мабрура фил мартабати салисати би нисбатил афдалил амал» дейді. Яғни мабрур, күнәсіз өтелген қажылық ол ең жақсы амалдардың қатарындағы үшінші дәрежеде тұрады дейді. Фақат су илан набию саллаллаху алейхи уассалам айюл амалил афдал. Өйткені дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Қай амал ең жақсы, яғни ғибадат амалы қайсысы ең жақсы» деп сұралды дейді. Қала иманун биллахи ва расулихи сумма маза. قال الجهاد في سبيل الله ثم قال الثالثة حج مبرور. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы сұраққа Аллахқа және оның елшісіне деген иман деп жауап берді дейді. Содан кейін одан кейінше деп сұралды дейді. Ол Аллахтың жолындағы джихад деп айтты дейді. Сосын үшінші ретте
ол мәбрур қажылық деп айтты дейді. Фәл-хаджул мәбрур ва хуа лази иштамаат фихи умур дейді. Ал мәбрур деген қажылық ол өзінің құрамына келесідей нәрселерді біріктіреді. Яғни қажылық мәбрур болу үшін Шейх Хусаймин айтады, оның құрамында келесі нәрселер міндетті түрде жиналған болу керек дейді. Әл-әмрул әуәл ән якуна халисан лиллахи. Ең бірінші ол мәбрур болу үшін талап етілетін нәрсе, бұл қажылық Аллах үшін ықыласты түрде тек Аллах үшін болу керек. Би әлла яхмилал инсана алил хаджи илля битиғау ридуаниллахи ва тақаррубу илейхи субханаху ва тааля. Яғни адамды осы қажылық жасауға үндеген, термелеген нәрсе тек қана сол Аллахтың разылығын алу және оған жақындау, аса жоғары Аллахқа жақындау ғана ниеті болу керек дейді. Ла юриду риаан ва ла суматан. Ол осы қажылығымен адамдар оны көрсін, немесе адамдар оны естісін, рияны да қаламайды, сумғаны да қаламайды. Сумға деген ол не? Рия көз бояушылық болса, сумға деген адамдар естісін менің қажылығымды деген ниет. Уәлі ән яқулан нәсу фуланун хаджа, уа иннама юриду вачхаллахи. Және ол дейді, яғни ол дейді, адамдар пәлен қажылық жасады деп айту үшін емес, бәлкім ол Аллахтың дидарын үміт етіп, ниет етіп, сол үшін қажылық жасаған болу керек дейді. Яғни осы жерде бір айта кететін пайда, көп адамдар осы мәселеге көңіл бөле бермейді. Алыс жерлерден Меккеге, Мадинаға келгеннен кейін осы нәрсе дұрыс шығар деп, Меккеде Қағбаның алдында немесе тауап жасап жатқан кезде өздерін жан-жағынан суретке түсіріп, оны жаңағы жақын достарына, басқаларға соларды жіберіп жатады. Олардың барлығы ғалымдар айтады, қажылықтың негізі қажылықты бастаған кезде әдәл хадж ла риа фихи ва ла сум'а деген басындағы ниетке қайшы келеді дейді. Өйткені басында адам қажылық жасаған кезде мынау қажылық ода риа да жоқ, сум'а да жоқ. Яғни адамдарға көрсету де жоқ, адамдар естісін деген ниет те жоқ деп сол ниетке қайшы келеді. Өйткені адам суретін түсіріп, оны басқаларға жіберіп жатыр, оны көрсеткісі келіп жіберіп жатыр дейді. Ал одан да сорақысы кейбір әйел кісілер, әсіресе жас келіншектер, немесе тұрмысқа шықпаған қыздар, немесе басқа да әйелдер Қағбаның тұсында фотосессия жасап, өздерін былай да көрсетіп, былай да көрсетіп, Қағбаның фонында сөйтіп суретке түсіп, оны инстаграмдарға қойып, әлеуметтік желілерге қойып жатқаны одан да жаман нәрсе. Жалпы бұл әйел кісіге де, ер кісіге де ол қажылықтың халис лиллахи, риясыз, сумғасыз болуына қайшы келетін нәрсе. Сондықтан да бауырларымызды, әпке қарындастарымызды осыған мұқият қарауларын, осы бір болмашы нәрсе үшін, бір әдемі көрсету үшін өзін бүкіл қажылықтың сый сауабынан айырылып қалуынан, немесе оның сый сауабы кемшілікті болуынан сақтануын өсиет етеміз және осыны насихат етеміз. Содан кейін Шейх Ибн Усаймин әл-әмру әл-сәни ән якуна л-хаджу әлі сифати хаджин нәби салаллаху алейхи вассалам дейді. Екінші нәрсе қажылық мәбрур болу үшін ол дейді, ол қажылықтың пайғамбарымыз салаллаху алейхи вассаламның жасаған қажылығының үлгісінде болу керек дейді. Яғни ән яттаби әл-инсану фихир расул салаллаху алейхи вассалам мәстапа. Яғни осы қажылықты жасаған кезде ол барынша сол қажылығын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қалай жасаған сүннетке сәйкес жасау керек дейді. Өйткені бірінші шарт осы жерде айтылып жатқан ол ихлас, ол яғни кез келген амалдың Аллахтың алдына қабыл болуының шарты екеуі, біріншісі ихлас, екіншісі сүннетке ілесу. Амал ихласты тек Аллахтың разылығы үшін болмағанынша
Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетіне сәйкес болмайынша ол амал қабыл етілмейді дейді. Уәл әмру сәлісу ән якуна мин мәлін мубах дейді. Және үшінші шарты қажылықтың мабрур болуы үшін ол міндетті түрде халал. Яғни рұқсат етілген ақшадан болу керек. Харам ақшадан болмау керек. Ләйсе харамын би әллә якуна рибан. Ол рибадан тапқан, яғни процентке өсім қорлықтан тапқан ақшадан болмау керек. Уәлі мин ғишин, және біреуді алдап тапқан ақшадан болмау керек. Уәлі мейсирин, және құмар ойындарынан бір ұтып алған, лотерея болсын, басқа болсын, сондай нәрседен ұтып алған ақша болмау керек. Уәлі ғайри зәлика мин әнуаил мәкәсибіл мұхаррама дейді. Яғни басқа да осындай түрлі тыйым салынған харам нәрселерден болған табыстан болмау керек дейді. Бәл якуну мин мәлин халалин дейді. Бірақ ол қажылыққа жұмсалатын ақша, Аллаһтың жолына жұмсалатын ақша, ол халал, таза ақшадан болу керек дейді. Таза табыстан болу керек дейді. Уәли хаза қала бағдухум я мен хаджажта би мәлин аслуху сух فَمَا حَجَجْتَ وَلَكِنْ حَجَّتِ الْعَيِّرِ деп кейбір ақындар айтқан дейді. Бұл өлеңнің араб тіліндегі мағынасы «Эй, тыйым салынған нәрсені жеп қажылық жасап жатқан адам, яғни сондай ақшаға қажылық жасап жатқан адам, расында сен қажылық жасамадың, бірақ сенің түйең, сенің керуенің қажылық жасап» деп айтылған дейді. Яғни ибиле хаджат. Яғни дейді, қажылық жасаған кім болды дейді? Түйе болды дейді. Анна анта фама хаджачта. Ал сен қажылық жасамадың. Лимаза ли анна малака харам дейді. Не үшін дейді? Өйткені сенің қажылыққа жұмсаған ақшаң харам жолмен табылған дейді. Уәл әмру рабиъ ан яштаниба фихи ар-рафаса والفسوق والجدال لقول الله تعالى فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج دیده. ал төртінші шарты дейді, қажылықтың мабрур болуының төртінші шарты, ол онда әйелге жақындасу болмау керек дейді, және онда бұзықтық күнә істеу болмау керек дейді, және онда тартысу, ұрыс, керіс, айтысу болмау керек дейді. Өйткені бұл туралы аса жоғары Аллах فَمَنْ فَرَدَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَسَ وَلَا فُسُقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ дейді. Ал кім қажылық жасауға ниеттенсе, яғни ихрамға кірсе, онда оған әйелге жақындасуға болмайды. Бұзықтық жасауға, күнә жасауға болмайды. Және онда айтыс, тартыс, ұрыс, керіс жасауына қажылықта болмайды деген аятына сәйкес дейді. فَيَجْتَنِبُ الرَّفَثَ وَهُوَ الْجِمَاعُ وَدَوَاعِيهِ. Яғни ол әйелге жақындасуға, жыныстық қатынастан не істейді дейді? Алыс болады дейді. Және сондай нәрсеге шақыратын, себеп болатын нәрселерден алыс ұстайды өзін дейді. وَيَجْتَنِبُ الْفُسُوقَ. Және ол күнәлардан, түрлі бұзықтықтардан, арсыздықтардан аулақ болады. سواء كان في القول المحرم الغيبة والنميمة والكذب أو الفعل كالنظر إلى النساء دي ميل وول يعني بزقتق استير يعني كنال استير ميل وول غيبة تايتو بولسن نمسي وسي غيتو بولسن نمسي وترك سويلو بولسن نمسي استير من جسالاتن كنالر мысалы әйелдерге қарау, бөтен бөгде әйелдерге көз салу. وَمَا أَشْبَهَ ذَلِكَ لَا بُدَّ أَنْ يَكُونَ قَدْ تَجَنَّبَ فِيهِ الرَّفَثَ وَالْفُسُوقَ дейді. Және осы сияқты басқа да істерден, басқа да күнәлі амалдардан ол не болу керек дейді? Алыс болу керек дейді. Яғни жыныстық қатынастарға және бұзықтық жасаудан ол аулақ болу керек дейді. Уәл джидалу
مجادلة والمنازعة بين الناس في الحج. الجدال مجادلة. أيتس أورس كيرس. Бу адамдардың қажылықта бір-бірімен тартысып қалуы, айтысуы. Сол хазихи янқусул хаджа кафиран. Бұл іс қажылықтың сауабын өте көп азайтады дейді. Аллахумма илля джидалан юраду бихи исбатул хаққи ва ибталул батыл дейді. Тек қана бұдан шығатын нәрсе бұл хақты, ақиқатты баяндау үшін, яғни растау үшін және батыл нәрсені, жалған екендігін көрсету үшін жасалатын пікір алысу, пікір таласу болмаса ғана дейді. Фахаза ваджиб дейді. Ал бұл өз негізінде міндетті дейді. Фалау жаа инсанун мубтадиун юджадилу. Вал инсану мухрим. Мысалы адамға бір мубтадия, яғни дін бұзар, бидғатшы адам келіп. Және ол не істейтін болса, онымен айтысатын болса дінде. Және сол кезде сол адам мухрим болатын болса, яғни ихрам халінде болатын болса, фа иннаху ла ятрукуху. Ал ол онда оны тастамайды дейді. Бәл юджадилуху ва юбайюнул хаққа дейді. Бірақ дейді, онымен пікірсайыс жүргізеді дейді. Және хақты, ақиқатты оған түсіндіреді дейді. Ли анналлаха амара бизалика. Өйткені Аллах осыны әмір етті дейді. ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن دبايتدي يعني аллахтың жолына даналықпен және көркем түрдегі уағыз айтумен шақыр дейді және олармен өте жақсы нәрсемен пікір талас жүргіз деп айтылады дейді аятта لكن الجدال من غير داع يتشاحنون أيهم يتقدم أو عند رمي الجمرة أو عند المطاف أو ما أشبه ذلك هذا كله مما ينقص الحج أل يجير أل ديدا بدان بسقا بدان تس يعني برن برا أرس كيرسكي ألب كيلتن برن برن جيك كوروغي ألب كيلتن айтысуларға орыс керіске келетін болсақ дейді. Яғни кім жоғары, кім бірінші деген, иә? Немесе мынау жамараттарға тас ататын жердегі тартыстар, немесе таваф кезіндегі тартыстар, бұлар, немесе осы сияқты бүкіл айтысулар, керісулер, тартыстар, осылардың барлығы қажылықтың сый-сауабын азайтатын нәрселерден дейді. Фала будда мин таркил джидал. Сондықтан да міндетті түрде бұндай тартыстарды тастау керек дейді. Фал хаджул мабрур лайса лаху джазаун иллал джанна. Ал мабрур, яғни күнәсіз және арсыздықсыз, орыс керіссіз мабрур қажылықтың сыйы, яғни Аллахтың жүзі ғана, Аллахтың разылығын ғана қалап жасалған қажылық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетіне сәйкес жасалған қажылық, яғни өзіне осы төрт шарттың бәрін қамтыған қажылықтың сыйы жәннаттан басқа еш нәрсе емес дейді. Уаман хаджа фалам ярфус валам яфсу раджаа кайауми валадатху уммуху дейді. Ал кім осы қажылығында әйелге жақындаспаса және пасықтық, бұзықтық, күнә жасамаса, сол өзінің анасынан туылған күніндегідей күнәдан таптаза, яғни ай раджа мин зунуби нақиян ла зунуба алейхи кайауми валадатху умуху. Яғни ол өзінің анасынан туылған күніндей күнәдан таптаза болған күйінде қайтады дейді, оралады дейді. Ва фи хадисе айшата радиаллаху анха аллази саалат фихи ан-набия саллаллаху алейхи вассалам мара аль-джихада أفضل الأعمال قال لكن أفضل الجهاد حج مبرور هذا بالنسبة للنساء. Ал енді Айша анамыздан жеткізілген, Аллаху оған разы болсын, ол онда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды біз джихадты ең жақсы амал, ғибадат амал деп көреміз деген хадисіне келер болсақ,
پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم لکن افضل الجهاد حج مبرور برق جهتن ین جخص بول مبرور قجلق دیگن حدیث که کلیر بولساک هذا به نسبت لین نسادید بول ایل درگه قدسته ایتلغان حدیث بول ایل درگه قدسته ایتلغان اکم دیده فالنساء جهادهن هو الحج اما الرجال فالجهاد في سبيل الله افضل من الحج الا الفريضه دیده ал әйел кісілердің джихады, яғни ол қажылық дейді. Ал ер кісілерге келер болатын болсақ, онда Аллахтың жолындағы джихад ол қажылықтан жақсы дейді, тек парыз, яғни алғаш жасылған қажылықтан бөлек дейді. Фахия афдалу минал джихади фи сабилилля. Ал парыз қажылық ол Аллахтың жолындағы джихадтан жақсы дейді. Лианна фарида да Рукну мин арканил ислам. Өйткені парыз қажылық бұл исламның бес тіректерінің бірі дейді. Офи хазихи ахадиси умуман далилун аля аннал амала татафадалу би хасабил амил дейді. Және осы хадистердің барлығында жалпы алғанда ғибадат амалдары оны істейтін адамның жағдайына сәйкес бірінен бірі артықшылығы не болады дейді, үлкен не кіші болады дейді. Фафи хадисі Аби Хурайрата радиаллаху анху қала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям хина суила айюл амали афдаль. Мысалы дейді, Абу Хурайраның хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям қай амал, ғибадат амалы ең жақсы деп сұралған кезде иман биллахи ва расулихи, яғни Аллахқа және оның елшісіне деген иман деп айтты дейді. قيل ثم ماذا содан кейін одан кейін не деп айтты дейді قال الجهاد في سبيل الله одан кейін ол Аллаһтың жолындағы джихад деп айтты дейді قيل ثم ماذا содан кейін не деп сұралды дейді قال حج مبرور ол مبرور болған хаж деп айтты дейді وفي حديث ابن مسعود انه سأل النبي صلى الله عليه وسلم اي الاعمال احب الى الله ал ابن مسعودтың хадисінде ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан Аллахқа ең сүйікті амал, яғни ғибадат амалы қандай деп сұрағаны, қала ас-салату аля уақтиха, өз уақытында оқылған, орындалған намаз деп жауап берген хадисі бар дейді. Қала сумма айюн, содан кейін Абдуллах ибн Масуд, содан кейін қай амал деп сұрады. Қала биррул валидайн, ата анаңа жақсылық істеуің деп жауап берді дейді пайғамбар. Қала сумма айюн, содан кейін ибн Масуд содан кейін қайсысы деп сұрады дейді қала әл-джихаду фи сабилиллахи яғни аллахтың жолындағы джихад деп жауап берді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл хадисті бухари жеткізген факуллу юхатабу бима ялику бихалихи дейді шейх хусаймин айтады және әрбір адам өзінің жағдайына сәйкес не істейді дейді оған сол жағдайына сәйкес жауап берілді дейді وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للرجل الذي قال أوصني قال لا تغضب مثال дейді бір ер кісі келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға келіп маған насихат айтыңызшы деген кезде ол оған ашуланба деп айтты дейді قال أوصني قال لا تغضب ол одан кейін тағы да маған насихат айтыңыз деген кезде ашуланба деп айтты дейді قال أوصني قال لا تغضب ол үшінші рет маған насихат айтыңыз деген кезде пайғамбарымыз тағы да үшінші рет ашуланба деп айтты дейді бұл хадисті де имам әл-бухари жеткізген дейді ма қала усика биттақуаллахи ва бил амали салих яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям оған мен саған тақуалықты аллахтан қорқуды өсиет етемін және салихалы амалдар жасауды өсиет етемін деп айтпады дейді لأن هذا الرجل يليق بحاله أن يوصى بالترك الغضب دي. ويتكين بول آدم ونن سول جغدايه وغن أشوانو ده تستو وسيته تو سول غيغ دي ده. لأنه غضوب ويتكين بول أشوان شق آدم بولاتن دي ده. فالرسول صلى الله عليه وسلم يخاطب كل إنسان بما يليق بحاله дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға әрбір адамға соның жағдайына лайықты болған нәрсені өсиет ететін дейді. Насихат айтатын дейді.
ويعلم هذا بتتبع الأدلة العامة في الشريعة. Әр бұл не арқылы білінеді дейді? Не арқылы білеміз дейді бұны дейді? Бұны біз шариғаттың жалпы үкімдерін зерттеу арқылы білеміз дейді. Уа баяни маратибил амал, және амалдардың дәрежелерін баяндалғаннан білеміз дейді. Валлахул муаффик дейді. Және тура жолға салушы, тауфик беруші тек Аллах қана дейді. Және аса жоғары Аллахтан осы бүгінгі оқыған хадистерімізден пайда алуымызды, және қажылыққа аттанған, немесе қажылыққа ниет етіп жатқан бауырларымызға, әпке қарындастарымызға аса жоғары Аллахтан олардың қажылықтарын мабрур болуын, яғни сол қажылықтарында тек Аллах үшін ғана қажылық жасауларын, және сол қажылықтарында Аллахтың разылығын ғана ниет етіп өздерін барынша риядан, немесе біреуге көрсетуден, немесе біреуге естіртуден аулақ етуін, таза етуін, ниеттерін, олардың ниеттерін, олардың алға қойған мақсаттарын осы қажылықтан, және сол қажылықтардың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетіне сәйкес болуын, және сол қажылықта олар сол қажылыққа тек таза халал жолмен тапқан мал мүліктерін жұмсауын, және сол қажылықта яғни жаман сөздерден, жаман істерден, иә, жыныстық қатынасқа түсуден, немесе бұзықтықтардан, немесе айтыс тартыстан, керіс ұрысулардан аулақ болып мабрур қажылық жасап елдеріне, елімізге өз аналарынан туылған күндегідей күнәлардан таптаза болып келуін сұраймыз. Және бізге де осы аса жоғары Раббымыздың қасиетті үйі Қағбаға да басқа бара алмағандарға соны баруын нәсіп етуін сұраймыз. Субханак аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк.